Парламент Сенатының депутаттары бүгін Шығыс Қазақстандағы шекара шебін аралады. Халықаралық қатынастар, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрағасы Дариға Назарбаева бастаған топ ел іргесін күзетіп жүрген әскери азаматтардың хал-жағдайымен танысып шықты. Зайсандағы Майқапшағай кеден бекетіндегі жұмыс ретінде көрді. Ал Күршім ауданында комитет көшпелі отырыс өткізді. Еліміздің ұлттық қауіпсіздік комитеті басшысының орынбасары Дархан Ділманов қазір шекара қызметін қаржыландыру деңгейі баяу екенін жеткізді. Мәселен, қосымша модульді заставалар салу керек. Бірақ бұл мәселе әлі шешілу үстінде. Жиында жылу беру маусымына әзірлік жайы да қозғалды. Облыста бұл саладағы бөлімшелердің 80% қысқа дайын. Бүгін біз осы отырыстан кейін өзіміз парламентте осының бәрін талқылап, келесі заңдарға, соларға, заңнамаларға өзгерістер, ұсыныстарын енгізіп, осы біздің шекара жағдайын, оның қамтамасыз жақсаруына, оның дамуына өзіміз үлесімізді қосып деп санаймыз.